бақытжан данияров бауырын ақтық сапарға шығарып салып қара жамыл отырғанына бір апта болған айтуларынша марқымның туыстары жерлеу рәсімін ауылда судың жоқтығынан дұрыс атқара алмапты тіршілік нәрінің жоқтығын осы уақытқа дейін жауаптыларға айтып шаршаған тұрғындар дәл осындай күннің ыстығында тіпті өлікті дұрыстап жуып жаназа шығара осыдан бір апта өмірден өтті жаназа шығаратын өлік жуатын су жоқ жиырма төрт сағаттың ішіндегі ағатын болса бір сағат ағат, бір сағатта бір шелек су толтыратын напор жоқ сауран ауданына қарасты сұлтанбек қожанов ауылында жүз отыз үй бар мұндағы тұрғындар қарасудан таршылық көріп жан жақтан су тасып күн көреді ауыл халқы кейінгі жылдары мәселе жиілеп кеткенін айтады бес 6 жыл болды кемінде жылда жазда сусыз отырамыз биыл мен өзім қыста да су тасыдым қыста да сусыз отырдық тұрғындар ауыл ішіндегі он шақты монша жыл он екі ай судан үзілмейді ал халыққа келгенде су жоқ деп залы елді мекенге екі мың он екінші жылы бағдарламасымен су құбырлары тартылған бірақ құбырлары жердің бетінде қалып көлік өткен сайын жарылып кететін көрінеді енді олқылықты жою үшін бюджеттен қыруар қаржы ағымдағы жөндеу жұмыстары басталыпты қазіргі таңда келісім шартқа сәйкес жиырма тоғыз миллионға ағымдағы жөндеу жұмыстары жүріп жатыр құрылғыларын жаңарту мысалы мынау насос болады бактерицид болады ішіндегі жаңа шіріген шіріген құбырларды ауыстыру жаңа құбырларға жауаптылар жүргізілетін жұмыстарға байланысты суды өшіретін болса халыққа міндетті түрде хабарлаймыз дейді ал қожанов ауылы бірінші тамыздан бастап тәулік бойына ауыз сумен қамтылады деген уәде берді ал тұрғындарда уәденің орындалғанын күткеннен басқа шара жоқ